Қайырлы күн достар, сіздерге арнап дәмі тіл үйретін тіске басарлардың рецептісін ұсынамын. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Мини-донер дайындаймыз. Жасалу жолы өте оңай. Қажетті заттар: тортилья лавашы, қызанақ, қияр, салат жапырағы, майонез, фарш және маслины қажет. Қияр мен қызанақты соломка етіп турап аламыз. Тәтті бұрыш қосуға да болады. Тортилья лавашын дөңгелек қылып кесіп аламыз. Бірден салафанына салып қоямыз, қатып қалуы мүмкін. Соусқа майонез бен чеснокты араластырып қостым. Майонез бен кетчупты қосуға да болады. Және салат жапырағын саламыз. Фаршты қуырып пісіріп алдым. Фаршты саламыз. Үстінен қияр, қызанақты салып, осылай ораймыз. Орап алғаннан кейін зубочистканың көмегімен осылай біріктіріп қоямыз және маслинаны әдемілетіп қоямыз. Барлығын осылай жасап шығамыз. Неке дайын болды. Мерекелік дастарханға өте әдемі көрінеді. Чөшен езік дайындаймыз. Баклажан, қызанақ, жұмыртқа, салат жапырағы, майонез және панировка қажет. Ең алдымен баклажандарды турап аламыз. Екі шетін алып тастаймыз. Ұзынша қылып, осылай тураймыз. Жұқа қылмай, орташа қалыңдықта осылай кесіп шығамыз. Мейлінше томпақ баклажандар алмаған дұрыс. Үстінен дүз себеміз. Майға қуырмай духовкада пісіретін боламыз. ПП вариант ретінде. Қызанақты осылай ұсақтап турап саламын. Баклажандарды оңға орнатып аламыз. Сілкіп аламыз. Сосын екі жұмыртқаны араластырдым. Жұмыртқаға батырамыз және панировкаға тек бір жақ шетін ғана малып аламыз. Және үстінен осылай қаратып қоямыз. 200 градуста қызып тұрған пеште 15 минуттай пісіріп аламыз. Майонезге чеснок қосып араластырдым және панировка жоқ бетіне осы жағып шығамыз. Үстінен салат жапырағын, қызанақты қойып ораймыз. Барлығын осылай орап шығамыз. Мерекелік дастарханның сәнін келтіретін, оңай әрі тез дайындалатын осындай тіске басарларды дайындап көруге кеңес беремін. Барлығыңызға ас болсын. Сіздермен Айжан.